Алматы іргесіндегі Көлашы елді мекенінде 6000-нан астам тұрғын міндетті әлеуметтік медициналық қорға үздіксіз жарна құямыз, бірақ медицинаның сапасы көңіл көншітпейді деп шағымданып жатыр. Мәселе даудамайсыз шешілме, біз қазір сол ауылға келдік. Саламатсыздар ма? Даудамайсыз бағдарламасы, КТК телеарнасы. Мен есім Жазира Бегалы. Қандай көмек керек? Бізге емханамыз мынау мінекей. Бізге емхана қажет. Ішін көріңіз, сұмдық мінекей. Адамдардың бәрі күтіп тұр. Емханамыз нашар, условия жоқ. Мүлдем, беспорядок. Дұрысты мамандарда жоқ. Бізге емхана қажет. Сол үшін сіздердің көмегіңізге жүгініп отырмыз біз. Біз келген уақытында доктордың қайсы екенін білмейміз, санитарға қайсы екенін білмейміз. Баланы әкелсем, өзім келсем, мен 14 жыл болады осы жерге келіп жүргеніме. Содан бері мен мына словиясын көрім. Ода детский де сөйірді, женский де сөйірді, врач та сөйірді, барлығы бір жерде. Көріңіз, ішке кіріп өзіңіз көріңіз әуелі. Үш бөлмелі ескі үйде орналасқан медициналық қосынға шипа іздеп келетін тұрғындардың төзімі таусылған. Қыста далада кезек күтіп бүрсеңдеген қариялар бүгін белсенді. Олар жанайқайын айтып, бас дәрігерге де, әкімге де барыпты. Главный врач сол кезде 2018-де салынады, 2019-да кіресіңдер деп еді. Қазір неше жыл өтті, 5 жылдан асып кетті, кіресіңдер деген. Таза больница салынып жатыр деді. Даже басталмағанда ол больница. Енді қараңыз, ішіне кірсең сыймайды. Ішіне кіріңіздер қазір, көресіздер қандай екен. Құлайды уже мынау. Мынау енді бір жыл шыдамайды да. Аварийный төлейсіздер ма? Жаңағы міндетті медициналық страховка бар? Төлеп отырсыздар. Мен бір жылға кешегіне де машина соқтым, бір жылға төледім, июнь айынан бастап, осы 2024-дің июньна дейін. Яғни төлеп отырған ақшаңыздың қызметін ала алмай отыр. Жоқ, иә, ала алмаймыз. Ішінде деген тығылып жатыр адамдар. Очередь көп болып кеткен кезде уже далада тұратын, қыста далада қалай тұрасың, жаз емес. Талдауды осында тапсырасыздар ма? Бұнда емес, анаққа жібереді. Бұл жерге 8-де келіп, талдауға келген адам 8-де. Сағат 9:30-да қолына қағазды алып кетеді, анаққа барасыз. Жаңа бір қыз бар еді осы жерде мен. Барсам, сол жақта айқайласып тұр, зорға тапсырдым деп келіп тұр. Ешқандай анализ тапсырмайтын болсаңыздар, бұл жерде тек қана дәрігерлер көреді. Дневный стационарға жіберіңдерші, мен қатты ауырып тұрппын, грипповая десіп тұрппын десем. Жібермей қойды, оған анализ керек дейді, сосын рентген керек дейді. Мен рентгенмен анализ тапсыра алатын болсам, бұл жерге келіп не істеймін? Аяғымды зорға жүктеп таксимен келіп отырмын қазір. Мазаңыз болмай тұрған сияқты? Иә. Давлением көтеріліп кетеді. Күндізгіге жат десең, мына қыз сияқты бізді күндізгіге жатқарып жатқан жоқ. Анализ, жоқ, ана жаққа жібереді ғой бізді. Анализ тапсыру үшін ахуымыз қиын, даже дәріні ала алмай жүрмін. Міне ноябрьден бері мен дәрі жоқ, ревматоидный артрит бойынша. Және айттым қыздарға, маған сондай анализдің дәрілерін бер десек, бізге дәрі келген жоқ дейді. Октябрьден бері. Жоқ, түсіндіріп айтыңызшы, яғни сізге мемлекет тарапынан берілетін тегін дәрі-дәрмек. Қанша дәрі-дәрмек алуыңыз керек, қаншадан бері бермей жатыр? Мен уже октябрьден бері осы жерде бір рет алдым, октябрьден бері, одан кейін ертең, күнінде ертеңші. Өзім кеше декабрьде әрең шықтым группаға, екінші рет. Екі рет аяғыма операция болған, ревматоидный артритпін. Не бойынша, енді анализ, кеше күнде звондаймын. Дәрілерім не болады? Әлі жаңа жылдан кейін енді дейді. Міне, уже ноябрьден бері мен уже вообще дәрі алған деп жатырмын. Кімге шағымдандыңыздар? Қайда барамыз? Барғанмен бізді ешкім тыңдамайды. Әкім ханымға барамыз. Әкім ханым, күтіңіздер, жер бөлініп қойыпты, ақша бөлінген жоқ деп шығарып салады бізді. Біз басқа баратын ешқайда барған жоқпыз, шыны керек. Барғанмен бізді ешкім тыңдамайды. Сол үшін біз сіздерді шақырып отырмыз, шыны керек. Бізге сіздердің көмегіңіз өте қажет. Шаршап кеттік. Емханадан шаршап кеттік уже, біз шыны керек. Шаршадық. Емхана керек. Мына жерге кең етіп, не жер бар деп тұр ғой енді, соны салып берсін. Қашан салып береді, сонсын айтсын. Енді Алматыдан не бар 50 шақырым жердегі елді мекенде осындай емхана бар дегенді сенудің өзі қиын да, сондықтан біз ішті көрсек бола ма екен? Көрейікші ішті. Көрсетіңіздерші. Ого. Бұл емхана, мынандай орындықтар қазіргі таңда тек қана мұрағаттардан көруге болатын шығар. Бұл жерде су бар ма? Су жоқ. Көмірмен жағады. Саламатсыздар ма? Осы аға дәрігер бар ма осы жерде? Саламатсыздар ма?
медициналық қосының қызметкерлері сұхбат беруге құлықсыз. Қашықтықты сақтайтын талап ереже мүлдем сақталмаған. Сонда сіздер қаралған кезде қай жерде отырасыз? Отырмай тұрамыз осы жерде. Осы жерде қақиып тұрамыз. Осы тұрамыз. Мына жерде тұрамыз. Сосын темесе далаға кетеміз. Осы тұрамыз, балаңызды көтеріп, бүйтіп осылай тұрамыз біз. Отыратын орындық жоқ. Бір-біріңізге интерес тұрады. Иә, тұрамыз. Жерде жоқ. Жоқ. Медициналық қосында небәрі 3 бөлме бар. Дәрігерлер, мейірбикелер құрқылтайдың ұясындай бөлмелерді айналып камерадан қашып жүр. Мынау прием покой. Дескілер қарайды, взрослыйды қарайды на комнатада. Общий вот осы жерде тіреліміз бәріміз. Мына жерде қабылдайды бізді, сосын мына жаққа жібереді бізге қаралуға. Ар жағы детский жаңағы ем салатын жер, кішкентай балдарға прививка салады. Сіздер қалай жұмыс істейсіздер мына жерде? От жағасыздар ма? Әжетхана бар ма? Су жоқ дейді ғой сіздерде. Қолдарыңызды қалай жуасыздар? Енді спиртпен обработка жасаймыз. Күні бойы қолыңызды спиртпен жуған кезде құрғап кетпей ма? Дәрігер сіз ғой, білесіз ғой. Күні бойы спиртпен қолды жуған қанша айтқанмен зиян ғой? Зиян енді қайтем зиян. Сонша бармай келеді. Сізге әрбір науқас қабылдаған сайын қол жуу керек. Еденді, мынаның ішін су жоқ болса қалай жуасыздар? Енді су әкеледі, сол сумен жуамыз. Суды қайдан әкелеміз? Умывальнигіміз бар мына жерде. Умывальник бар? Ал егер от жағатын адам ауырып қалса не істейсіздер? От жағатын болса, онда чимағанға айтып сол жақтан шақыртамыз. Күніне қанша адам келеді емделуге? Енді приемда болады, 20-30 келеді приемда. 20-30 адам келгенде бәрі сыймайды ғой. Сыймайды, енді қайтеміз. Участковый болғаннан кейін скользящий графикпен қойып, солай жұмыс істейміз, басқа амал жоқ, үйіне вызовқа барамыз. Бұл жерде әрине дәрігерлердің ешқандай кінәсі жоқ. Дәрігерлер тек қана медициналық көмек көрсетеді. Мынандай ғимаратта, шынымды айтсам, Алматының іргесінде тұрып жұмыс істеу, сіздердің еңбектеріңіз үлкен ерлік. Өздеріңіз ауырып қаласыздар ғой, мына жерде ауа шығаратын бір ешқандай нені желдеткішті көріп тұрған жоқ. Су жоқ, әжетхана жоқ. Медициналық қосынға 6529 адам тіркелген. 3 дәрігер, 6 мейірбике, 1 фельдшер, тазалықшы және күзетші еңбек етеді. Бұларда әкімдерге облыстық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасына да шағымданыпты. Я с 16 года здесь работаю, вообще в больнице здесь 30 лет работаю. Обращались в управление или отделение? Ну, естественно, обращались. Вот каждый год у нас проводится сход. На это проблема всегда поставилась. О строительстве нового здания. Также наши жители об этом говорили. Но план строительства уже есть. Амбулатории уже на бумажке есть, конечно, но пока когда будет строиться, это не обсуждалось. Областный әкімі еще баттал соңғы несінде сходында как раз ол уже кетеді. Мен сол областный ауданның несінде тұрып тұрып айттым, барлық жағдайды 3 жыл ғой деп. Яғни 3 жыл бұрын облыс әкімі уәде берді. Уәде берді. Осы бұйыл басталады. Сонген оғысы тапсырма берді. Аудан әкіміне, ауданның бас несіне, директорыне аудандық. Сонген бұғысылыр жер дайындадық. Жерді онан бұрын дайындығамыз. Сонымен шешілді ма? Шешілмеді ғой оғысы. Айтты, бар бұл өткізді проектісінде жағысын есін. Яғни құрғақ уәдемен шығарып салды. Шешілмей қалды. Оның кейін былтырғы неде жаңа әкім келді ғой, келгеннен 6 күннен кейін келді бізге. Ол кісіге де бардым, мен кірдім ең бірінші қабылдауына. Қазіргі ауданның жаңа облыстық әкімі. Ол кісіге де айттық осы не туралы. Ол кісі сразу айтты, шешеміз. Бірақ дым жоқ аға. Әкімдердің уәдесін жарнамалау емес менің мақсатым. Менің мақсатым мәселені нақты көзбен көрдік. Мына жерде қарап отырсақ, қараңыз. Бір орын үстелде 2 маман отырады. Ауылдың ақсақалы әкімдерге сенбейді және бұл түйткіл шешілмейді деп тоқ етерін айтты. Себебі бұған дейін Көлашшыдағы қосын жайлы бірнеше телеарна тілшілері талай сюжет көрсетіпті. Бірінші емес, осымен 2-3 көрсетіп жатыр осы нені.
біздің осы мына құлақтың сыртынан да ішінен де көрсетіп жатыр. Мында бір нәрсе, мысалы сіз келдіңіз, халық жиналып тұр. Мына қазір бұл халық телевизордан көреді кешке. Бірақ осы сізден кейін бүгін сіз қалай өзгере ме? Мен сізге бірақ нәрсе айтқым келіп тұр. Халық мына ел ойлайды, КТК келсе, Евро канал келсе өзгереді. Мен өзгермейді. КТК-сын салып келіп отыр ауданнан. Қайда барамыз? Бардық қой, енді тыңдамаса осы жерге жақындық. Тыңдамаса не істейміз аға біз енді? Біз шаршадық. Алламызды бүйтіп келеміз мына жерге. Шаршап кеттік. Ана жаққа бізді қарамайды, ана жаққа бізді. Біз ғимарат салмаймыз, бірақ біз үкіметке жеткіземіз. Көліктеріңізбенсіздер, мәселе дау-дамай шешілу керек, өйткені біздің елде үкіметтің назары халықтың денсаулығында болу керек. Мынау енді Көлашы бойынша бізде 1 гектар жердің жер телімі анықталып, госактісі біздің дайын. Бұл бір. Екіншіден, жаңа ПМС порталын салу үшін бізде ПС-ді жасалып, оны ТО ГДИ сервис деген компания ұтып алды. Сусыз амбулаторияның жағдайы санитарлық талапқа сай ма? Сіз өзіңіз көріп отырсыз, халық бәрін сізге түсіндіріп айтып жатыр, қандай жағдайда отырғанымызды. Бізде сол жағдайды шешу үшін жұмыс жасап жатырмыз. Сіз менің сұрағыма жауап берген жоқсыз. Жаңа амбулатория салу үшін біз жер телімін анықтап, міне уже госэкспертизаға өткізіп жатырмыз, түсінесіз бе? 6,5 мың адам иә осы ауылдан міндетті мемлекеттік әлеуметтік медициналық қорға ақша құйып жатыр. Ақша төлегеннен кейін қалып, сапалы медициналық, сапалы жерде медициналық ем алуды талап етуге қақысы бар. Сіздер неліктен осы уақытқа дейін осы шипа іздеп келген адамдарға қарапайым ғана жағдай жасамайсыздар? Қазіргі кезде бізде екі, бір частный, бір государственный мед организация жұмыс көрсетіп жатыр ғой. Привай десенің. Халықтың жарты бөлігі сол жерге тіркелген, жарты бөлігі осы жерге тіркелген. Біз оны талап етеміз, қазір біз денсаулық сақтау министрлігіне жазамыз, мына жердің санитарлық талапқа сай ма, сай емес па, тексеріп көрсін. Жақсы. Енді дегенмен де қазір біз жұмыс жасап жатырмыз. Ол уәдені қанша жылдан бері естіп келесің? Жоқ, қызым, мен бірден 10 жылдан бері естіп келемін. 10 жылдан бері уәде еткен. 3 жыл болды, салынып жатыр деп 3 жыл бұрын естідім мен. 10 жыл болды келгеме, осыған келдік біз. Біз уәдесіне сенбейміз. Мына қазір дәрігерлік амбулатория сыртынан қарағанда қоймаға қатты ұқсайды. Әжетхана сыртта, айналасында ешқандай су жоқ. Бұл жерде аз емес 6,5 мың халық міндетті медициналық әлеуметтік қорға ақша құйып, осындай медициналық нысаннан ем алып жатыр. Ал сапасын ары қарай өздеріңіз таразылай беріңіздер. Әйелдердің түрлі анализ мазок алады әйелдердің ішіне керек. Гинекология жағынан. Қол жумайтын дәрігерлерге өзіңіздің денсаулығыңызды қалай сеніп тапсырасыз? Естейміз, қайда барамыз басқа енді? Қайда барамыз? Амал жоқ, осы жаққа келеміз, амал жоқ. Естейміз енді. Келе осы жерге. Осы жерге тіркелгеннен кейін басқа жаққа қарамайды бізді. Жеркенеміз, жеркенсекте бірақ естейміз енді. Мәселе дау-дамай шешілу керек. Медициналық қосым мұндай болмау керек. Ешқандай талапқа сай емес. Ол бір ережені оқып, заңға үңілудің қажеті жоқ. Бәрін көзбен көрдік. Енді әрі қарай мәселені дау-дамай шешу біздің міндетіміз. Жібек жолы ауылдық округі әкіміне келдік. Осы уақытқа дейін медициналық қосының қандай күйде екенін білмеген бе? Қазір бірге сұраймыз. Іші аппақ, есіктері аппақ. Міне, әп-әдемі жерде отырады екен ауыл әкімі. Өте тамаша жерде. Бұл нысанда жөндеу жұмыстары жасалған. Сәлеметсіз бе? Мен есім Жазира Бегалы. Дау-дамайсыз бағдарламасы КТК телеарнасынан келдік. Сіздің отыратын жеріңіз өте әдемі екен. Ал медициналық қосының жағдайын көріп қайттық. Мен келгеніме бір жыл болды. Бір жыл деген аз уақыт емес. Енді 7 жыл болды деп айтсыз ғой, аз уақыт болғанда сізге түсіндіріп айтты ғой, иә, бүгінгі күнге Көлеш ауылына поликлиниканың ПСДС-і бәрі дайындалды, экспертизасы дайын, оның бәрін областной акиматқа берілді. Қазір қаражатын күтіп отыр. Қаражат бөлінгеннен кейін поликлиника салынады. Енді оған басқа ештеңе айта алмаймын. Көл
Көләші ауылынан 6000-ға жуық адам міндетті әлеуметтік сақтандыру медициналық қорына қаржы құяды, бірақ сапалы медициналық көмек алмайды. Сонда тұрғындардың қорға құйған теңгесі қайда кетті? Біздің бағдарламада заңсыздыққа жол жоқ. Біз осы сұрақтарға жауап іздеп Қонаев қаласына келдік. Сіз білесіз, Көләші ауылының тұрғындары қорға ақша құяды, бірақ сапалы медициналық көмек алмайды. Осындай жағдайда тұрғындарға, жарна құюшыларға не істеу керек? Біріншіден медициналық көмек екіге бөлінеді. Жедел жағдай, жоспарлы жағдай деп. Кез келген жедел жағдай, ол медицинаның кепілдік берілген көлемі бар. Ол мынау сақтандыру статусына қарамай, кез келген жедел жағдайда көмек көрсетіледі. Ал егер жоспарлы түрде адам егер тексеру өтем десе, болмаса жоспарлы түрде ауруханаға жататын болса, тұмауратқан жағдай, ол жедел жағдайға жатады. Яғни егер адам тұмаурат барса, шектеуге қақысы жоқ. Шектеуге қақысы жоқ ешқандай. Бұл жерде енді мәселе ғимараттың мәселесі болып тұр ғой. Біз енді денсаулық сақтау басқармасынан жағдайды білдік. Әрине, ескі здание, туалеті сыртта, оның бәрін білеміз, бірақ бүгінгі күні сол жерге құны 3 миллиард тұратын ғимарат салу жоспарланды екен. Бүгінгі күні жобалық сметалық құжаттары дайындалған, экспертиза өтіп жатыр деді, оған 22 миллион ақша бөлінген. Бұл әке 10 жылдан бері айтылып келе жатқан. Бәрі бүгінгі жағдайдағы тұрғындарға не істеу керек? Мына жерде ғимарат мысалы арақашықтық деген ол мүлдем сақталмайды. Біз енді ғимараттың мәселесін ол денсаулық сақтау басқармасы шешеді, біз оны қор ондай мәселемен айналыспайды. Біздің мақсатымыз, біз мынау финансовый оператор дейді. Біз жасалған медициналық қызметке зерттеу болсын, емдеу болсын, соның ақшасын өтеп береміз. Сол егер бізбен келісім шарты болған жағдай. Медициналық көмек қандай ғимаратта көрсетіліп жатыр? Оған сіздер басқармасыз. Оны бізге жаңағы поставщик болып келу үшін бізге ол мекеменің лицензиясы болу керек. Сол медициналық көмекті ала алатындай лицензияны беретін де басқа жүйе, оны білесіз өзіңіз. Сондықтан лицензиясы біз тек құжаттарын қараймыз. Денсаулық сақтау министрлігі медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің Алматы облысы бойынша департаментінің сайттағы телефондарына хабарластық. Өкінішке қарай ешкім жауап қатпады. Бұл департаменттің мамандары медициналық қосының қандай күйде екенін қалай көрмеген. Алматы облысы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары медициналық қосынға өзі келді. Бағана айта кеттім, шынымен ондай бізде проблема бар, жалпы осы ескі ғимараттар бойынша. Модернизация сельского здравоохранения бойынша біз 38 объект салып жатырмыз, бірақ барлық объекттерді, 340 объектіміз бар, барлық объекттер әрине кіре алмайды. Бірақ қазір біз осы Көләші ауылында 250 келушіге арналған мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы поликлиника салайын деп жатырмыз. 2 гектар жер алды жекеменшік әріптес. Біз келісім жүргізіп, октябрь айында бұйыртса, оның бәрі бізде жаңа поликлиника болады. Енді үшті көрекші сізбен жүріп? Не айтасыз? Не айтасыз? Бұл жалпы медициналық талапқа сай ма қазір? Жоқ, бұл алмайсыздар бұл. Тез-тез. Мына қазір жуып жатыр да? Жуып жатыр. Мен сіз келеді деген соң қараңызшы, тырмысып, су тасып жуып жатыр. Қараңызшы, осы жер таза. Осы жер санитарлық талапқа сай ма? Жоқ, бұл сай емес. Санитарлық талап сай емес жерде қазір 6000-нан астам адам осы жерге келіп емделіп жатыр. Олардың барлығы үздіксіз міндетті әлеуметтік медициналық қорға жарнасын құйып жатыр. Сонда бұны қалай түсінуге болады? Жарна халық төлейді, ал емделетін жердің сиқы мынау. Төлемегенше маған бір жылға төлепті, сол кезде мен бір жылға төлеп 45 000, әр айға 3 000 бірдеңеден сөйтіп болып қаралдым. Мына жерге келеміз, балалар үлкен, жөтелген, мына жерде тұрамыз, балаларды келтіру мүмкін емес. Мен өзім 5 бала осы Көләшіда тұрып, осы жерге тіркеліп 5 бала босандым, бірақ 5-ін де мен платныйға апарамын. Бірақ мен өзім жеке кәсіпкер ретінде налогымды төлеп, жаңа мемлекеттік сақтандыру төлеймін, бірақ босқа төлеймін. Осы емес төлейсіз? Иә, төлеймін мен. Бірақ балаларымды платныйға апарамын. Неге десеңіз, мына жерге алып келсек ауырып қалады. Уақытша емхананы көшіру туралы заң аясында арендалық, егер бұл жерде
болса, орындар, қарастырып көрейік. Біз алғашқы түсірілімді 10 қаңтарда бастадық. Содан бері бір ай өтті. Көлашша ауылында не өзгерді? Алматы облысы қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары уәдесін орындады ма? Ендеше бірге білейік. Міне бір айдың ішінде Көлашшының медициналық қосыны басқа ғимаратқа көшірілді. Бүгін қуанышы қойнына сыймай тұрған біздің кейіпкерлеріміз, осы ауылдың тұрғындары біздің алдымыздан шықты. Не айтасыздар? Не айтқанда, бірінші Аллаға рахмет, екінші сіздерге рахмет. Ал енді сандығы Эльмира, осы бізге хабарласып, қайта-қайта қоңырау шалып, шырпыр еткен өзіңіз едіңіз. Мен қуанышымда шек жоқ, шыны керек. Бірінші сіздердің арқаңыз, сіздердің басаңыз, может, ескі жерде отырған медиктер, сіздердің арқаңыз, сіздерге көп-көп рахмет айтамын. Сіздердің эфирлеріңіздің рейтингі жоғарылай берсін. Жұмыстарыңызға табыс тілеймін. Ауырмаңыздар, шаршамаңыздар. Мен осы ғимаратқа көшкенде өте қуаныштымын. Өз көзіңізге өзіңіз сенбей тұрмын. Өзім сенбей тұрмын. Шыны керек. Татаво мен жыладым ана жерде тұрған кезде. Біздің сөзіміз қалып қоймай ма? Біздің сөзімізді бұлар ескере ме, көше ме деп қатты жыладым үйде отырып, не? Бірақ біздің сөзімізді 10 жыл күттік, 10 жыл айқас шайқаспен деп. Иә, 10 жылдан бері соған қаралдық. Мен мынаған көзім жеткен жоқ, көшеді ма, көшпейді ма деп шыны керек. Бірақ сіз енді көшеді, сабыр етіңіз дедіңіз. Мен көшкен кезде шыны керек, естіген кезде қатты қобалжып қуандым. Қатты жыладым шыны керек. Енді қалай екен ана ғимарат пен мына ғимаратты салыстыру мүмкін емес шығар? Өте үлкен айырмашылық бар. Ол здание мен бұл зданияның арасында жарық жерге келдік, әдемі. Прием күшті жүріп жатыр бізде, пациенттер де довольны, уже кең залда күтіп, по очереди кіріп. Енді рахметімізді айтамыз. Міне жаңа ғимараттың ішінде ыстық су, суық су да бар. Бұл кабинеттің барлығы қажетті медициналық құрал жабдықтармен қамтамасыз етілген. Міне біздің бұған дейін түскен апаларымыз, шағымын айтқан апаларымыз бүгін көңілді, аяқтары тап-таза ең бастысы. Рахмет үлкен, көп-көп еңбектеріңіз жана берсін. Мінекей қуанып қалдық. Ана жердің өзінде мына қыздардың еңбектері зор. Қандай болса да шешіледі ғой, молодцы. Көлашшы ауылдық медициналық қосының бұрынғы ғимаратының есігіне осылайша қара құлып салынды. 10 жыл бойы шешілмеген түйткіл небәрі бір айда дау-дамайсыз шешілді. Әр күндеріңіз дау-дамайсыз өтсін.